Түркі президенті Ердоған мырза шақырды деген, сол рас па? Амбетсмен ауыл башкентінде. Фамилиям негіз Тоқаев, аталарым Тоқаев негіз. Бізден 91 топтың шығару болады, 5 адам. Мұзарт шоуға болады, 3 адам. Абай облысының азаматы. Біз қай жақтасың? Семейде Айгөз, мен Абайдікімін. Болды ғой біз. Болды ма? Бұл Қазақстанда 2 адам да бар. Мен былай ашылатын нәрсем ойлап жүрдім. 2 адам сізде, содан кейін кімде бар? Қабылдау бөлек. Димаш сезініп кеттік, Садар деген сезініп кеттік. Ләлі Ердоған, сол президент боласы ғой. Сол кісінің көзіне түсеміз. Қайырлы күн, қазақ елі, Абай облысы. Бүгін бізде кезекті подкаст және қонағымыз қазақ елінің мақтанышы емес, түркі еліне ортақ болған Алатау серілері. Қош келдіңіздер. Ой, қарындасым, қош көрдік. Кәдімгідей қуанып тұрмыз, шыны керек. Қуаныштымын. Менің қуанышымда шек жоқ. Дүниесін төрт бөліп дегенде аналарымыз айтқандай таңғы ұйқымызды бөліп кәдімгідей уақытымыз аузы мұрнынан келіп тұрғанда осы қазір бір жерге концертке барамыз, одан кейін арғы ұшақпенен шыны керек кәдімгідей басқа біреулерге бір алшаңдап басып, бір белшесінен ұртынан маяғып бір байлар болды ғой, жалғанда жалпағынан баса деген. Бізде олай емес. Кеше қалжыңдап жатырмыз ғой. Бір күн батыстамыз, бір күн шығыстамыз деп. Кеше ғана Атырауда, Құлсарыда кәдімгідей осы күнді мерекеміз тойлап жүрдік. Бүгін мінекей өзіміздің туған жерге ат басын тіреп кәдімгідей. Шынымен енді туған жер бәрібір ыстық болады екен. Туған жер демекші. Сіздердің барлықтарың шығыстікі деген, осы жерде отырған. Жалпы қазақтың әрбір жері мен туған жері. Ой, айтып отырсың. Нағыз кіндік қандарыңыз тамған жерлеріңіз жайлы және өздеріңіз жайлы бір қабат таныстыруға шолып өтсең. Ассалаумағалейкум. Біріншіден қазақ елі, қуаныштымыз, рахмет шақырғандарыңызға. Республика күні құтты болсын. Баршамызға құттықтаймын. Қазақ елін, жалпы Семей тұрғындарын, қала қонақтарын. Мен есімім Азат Дулатұлы. Шығыс Қазақстан облысы, Өскемен қаласында дүниеге келгем. Керемет. 92 жылғым. Басым бос деп жатырсың? Иін деп атып шықты Каспийға. Сол жерде ағайынды Абдуллиндер атындағы колледж, өнер колледжін бітіріп, жалпы биыл айтпақшы колледждің 70 жылдығы құтты болсын. Осын пайдаланып айта кетейін. Сіз қандай аспапта ойнайсыз? Күйді негізі мультиаспап. домбырашы болып бітіргем колледжда. Жалпы біздің топтағы. Сол топтағы, иә. Біздің топтағы. Бізде бәрі мульти. Бәрі мульти. Актерларда да өздерінің терминдері бар ғой, жалпы әртіс адам қорғасында балқып тұру керек. Қандай қалыпқа енгізсең сондай болады. Біз енді Жаслан өзі асатаяқ, мүйіз көрінеден өйтінбіз. Азат жалпы Домбыра да бар. Ұрмал аспап, үрмел аспап, домбыра. Домбыраны өзі бітірген ғой. Әншілігі бір басқаны. 9 күн бір төбе, ертесі күн бір төбе дегендей. Жалпы Рахмет. Аспап ойнауларыңыз ерекше. Оған әлі тоқталамыз қазір. Білеміз енді оны. Жалпы бәріміз бір аспап емес, сол 2-3 аспаптан ойнайтынымыз негіз бір бар. нәрсені айтпай кеттік. Дәл осы уақытта айтатын нәрсе ғой. Жасырып көп нәрсені. Иә. Фамилиясын сұрамадың ғой? Иә. Фамилияңыз қандай? Дулатұлы. Айтуға болмайды оны. Тоқаев. Фамилиям негіз Тоқаев, аталарым Тоқаев негіз. Негізі осы кезде фамилиясын шығатын адам ғой. Сол кезде ауыстырып жүргем ғой. Көп жерде осындай сұхбаттарда айтамыз, шынымен Тоқаев фамилиясы. Бірақ О кісіге енді Дулатұлы дегеннің өзі көп нәрсе айтады. Енді Момышұлы бар, сосын Дулатұлы бар. Жаппай қазақилық болған қазақиға ауыстық қой енді. Иә. Онда Тоқай тегісі ба? Иә. Атамның аты Тоқай негізі, әкем, анам бәрі Тоқаевтыр. Мен сол әкемнің атын ауыстым ғой. Қазақ. Өте дұрыс. Оваға қарсымыз. Сол Дулатұлы болдым, Аллаға шүкір. Сол? Өзіңізді таныстырып жіберсеңіз. Ассалаумағалейкум. Абай елі, Семей халқы, келіп жеткен мерекелеріңіз құтты болсын. Мен енді өзім Аягөз Шұбартауданмын. Сол жерде 11 жылдық мектепті бітірдім. Одан кейін Алматыға арман қуып, негізгі мен бітірген мамандығым бірінші финансист. 4 жыл финансист. Мен негізі оқымаған жер. Финансист бітіріп, одан кейін эстрада цирк колледжіне жаңа
Черкаш болып Рамазан Стамғазиев солай ағамыз сол кісінің шәкірті болып оны бітіріп Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясын бітірдім. Оны бітіргеннен кейін осы Семейдегі Шәкәрім атындағы университет ерте қардай жасарғансың не болғаны магистратурасын бітірдім. Нағыз білімді азамат. Садикке барғаны қалмады ғой, басқасын бәрін айтты ғой. 13 жыл оқыдым. Жалпы осы Абай облысының азаматымын. Шұбартау деген жерденмін. Мақтанамыз. Жерлесіміз. Рамазан Стамғазиев мырзаның бір бейнелері бар. Иә, шәкірт екеніміз көрініп тұр. Ең бірінші ұстазым Жоламан Құжманов деген кісі осы Шығыс Қазақстан Абай облысының мына Абай театрының актері болған кезінде Тұрсынғазы ағалармен бірге дос болған, сол кісілермен бірге сахнаға шыққан кісі. Енді Жоламан Құжмановты білмейтін Абай облысындағы адам Жоламан аға, сәлем. дәстүрлі әннің шыңда жүрген кісілер болған кісілер ғой. Енді сол кісінің ең алғашқы ұстазым сол кісі. Өте керемет. Подкаст осы танысумен бітті ау деймін осы. Осымен бітетін сияқты ма дейсің? Біз негізі бар ғой, кеше айтып отырмыз ғой, біз алтау жүрген үшеуі әлі сыймай қалды негізі. Айтпаға сыймайды. Бізден 91 топтың шығаруға болады, 5 адам қалды. Музарт шоуға болады, 3 адам. Жігіттер тобын шығаруға болады. 4 адам. Жетеді деп айтып, еліктесең болады. Енді мен, мен отайым ғой мен деген сияқты. Мен айтам ғой, Абайдайын данасы бар, Шәкәрімдей бабасы бар, Мұхтардайын баласы бар, олымен ұлықты болған, қызымен қылықты болған, Арманғау Бақпасалаутаудың бауырайына кеткен менен, Шыр етіп Шыңғыстаудың бауырайында дүниеге келген мен. Өте керемет. Сол бір отбасында тәлім алған кейін бүкіл әлем тағылым алған Абайдың жерінен. Тамаша. Нағыз мен Абайдың адамы. Жалпы менің өзімнің бірегей ағаларым бар, бірегей ұстаздарым бар. Ұстаздарымның бірі Бекболат ағам, Тоқтар ағам. Оңтүстіктің адамдары негізі бір-бірін қатты тартады ғой. Иә, ой, тамыр Иә. бізде қай жақтан Семейде Айгөз, мен Абайдікімін, болды ғой бізде. Болды ма? Өнерде А егер қосылатын болса бір-бірін тартпайды, өспейді. Бөлек-бөлек жүрсек кәдімгідей абадан арландырып шетте жүрді бөлек. Біздікілер біріксе тіптен қатты жарады. Сол бәлкім солай ма еді. Біздер де біз не ұстаймыз да? Қаттасып кетпеу керек. Сол себептен шыны керек осы бір өнерге бізде сол дәстүрлі сусындап біз осы бір жүргенімізден дәстүрлерді жаттап болмаса санамызға сіңген емес. Бізде сол қазақы үнменен жаңағы Мұзарт ағаларымызды, Мейрамбек ағаларымызды, Тоқтар ағаларымызды тыңдап өстік. Мен ол кісілерге үнемі кез келген сұхбаттар айтамын. Біздің санамызға қазақы үнменен бізді тәрбиелегендеріңіз мың алғыс деймін. Өйткені бізді шыны керек 2000 жылдардан бері қарай бізді бәріміз кекіл қойып, бәріміз домбыра тартып кәдімгідей қасты бүйтіп қойып, Тоқтар ағамызға еліктеп. Шашын адам болды ғой. Бәріміз солай өстік енді. Шыны керек. Ол еліктегеннің арқасында үлкен дүние жатыр негізі. Сіздердің этно топ болуларыңызға осындай дәстүрлі әні не түрткі болды? Айтшы. Не түрткі болғанда жалпы енді Өте күшті, өте мықты нәрсе, бірақ оған бір нәрсе түрткі болады ғой, тұрып бастап кетпейді. Ой, негізі. Алла тағаланың өзі қалап құрған тобы ғой бұл. әрбір нәрсенің өзінің бір жетер жері болады, бір өзі бір сұраныс нәрсе ғой. Мысалы үшін біз айтамыз, сіздер кімге ұқсайсыздар, кімге еліктейсіздер? Біздің алдымызда мысалы серпер тобы оған дейін болып кеткен, 10-15 жыл бұрын сахнада жүрген Алашұлының өзі этно топ бастаған. Біз өзіміз дәстүр, жалпы бәріміз дәстүрді бітіргеннен кейін Дәстүрлі. сөйтіп бастадық. Солай бастағаннан кейін бұндай формат болмаған екен. Сіздер өнер театрында, барлықтарың соны шықтыңыздар. Біз үшеуміз негізі консерватория, үшеуміз жүрген өнер академиясы. Жалпы жеке бәрі. Жеке әнші болып жүрдік. Арқа, жетісу, жалпы сыр. қалай ойлайсыздар? Қазіргі таңда сіздер тек қазақстандықтар емес, түркі елдерінің тыңдауындағы жаңағы құпиясы, менің ойымша, сіздердің сол өнерге қатыстарыңыз жаңағы
харизма дейді ғой, сонымен алып кетіп жатқан сияқтысыздар. Өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Бұл менің ойым. мынандай Бұда бар рух. мұқағали атамның бір сөзі бар еді, қазақтың қара өлең жекпен жау өзіне қайтарамын деген. Сол сияқты біздің кез келген жерде айтамыз, асып тасып бір дарылдаған дарынымыз, шарқаған шабытымыз болмаса да, жалпы осы бір қолы жетпей тұрған жерін қасып беру деген сияқты ғой. Шын айтқан кезде ибай-ай дегізіп ше кәдімгідей. Шынымен қазақы дауыс ешқандай бір мөлшерге сыймайтын. Қазақы үн, дала үні, ал жаңа түркі тілдес елдердің тыңдайтыны, олардың сендер Тұранның болмысын әкелдіңдер, Тұранның мінез құлқын әкелдіңдер, Тұранның жалпы үнін әкелдіңдер дейді. Біз соған қуанамыз. Сіздер шыққандағы динамиканы енді өздеріңіз мүмкін байқамайтын шығарсыздар, халық байқайды. Бөлек. Тойда шықсаңыздар да, сахнада шықсаңыздар да, динамикаға бәленбай вольттық осылай кәйді дешім еді, сондай. Жаның жеп айтты дейді. Оның құпиясы неде? Соны келесі подкастқа қалдырайықшы. Мынандай кәдімгі сабақ өтіп кетсін. Жоқ, негізі бар ғой, ешқандай құпиясы жоқ, шыны керек. Біздің ең алғаш шыққанымызда да біз андай болдық, қалыптасу мақсатында болдық. Ең алғаш киімдерін көрсеңіз. Адаптация ма? Мен шапан жоқ, менде бір екі шапан бар. Біреуін азат киетінбіз кейде ше. Алабажақ болып тұр. Әртүрлі шапанның киіп. Барымды киіп, бақарымды алып деген сияқты кәдімгідей сөйтіп жүрген кезіміз шыны керек. Жалпы жеке сөздің аузында жеке жүрдік қой. Иә. Мысалға жеке жүрген кезде де бір домбырамызды, бір шапанымызды менсінбейтін сияқты өзім елестейтін бір тойға, бір жиынға әңгіме болсаң. Бастап қойда біреуіміз бір арасында деп болмаса бір сөйлеп қалсақ, сен ана жерін неғып сөйлейсің, болмайды ғой деген кәдімгідей. Иә, сөйтіп кетеміз ғой. Шыққаннан кейін әңгіме сонда кейіннен бәрі қалыптасты. Кімнен сөйлесе тегісін жатқызып кәдімгідей. Бір жағы мақсатымыз жаңа шапанды, дәстүрді алға шығару, төрге сүйру. Осы жерде сөздеріңіз ауызда, иә, сіздердің киімдеріңіз бен стильдеріңізді дайындайтын кім? Сәл ертерек айтқанда алып келетін еді. Жоқ, бұл жерде идея кімдікі? Сызасыздар ма, айтасыздар ма, халық осын сұрайды дейсіздер ме? Қандай енді? Жайдан жай тумайтын сияқты костюмдеріңіз өте күшті. Біздің өзіміздің көп нәрсе өз ортамыздан шығады негізі. Бүгін таңғы ұйқысын қимай бүгін келе алмай қалды. Анау сыр өңірі, жыр өңірінің тобымыздың кенжесі бар еді, келе алмай қалды бүгін. Топтың стилисті. Иә. Өзіміз негізі отырып аламыз да, мына стиль келеді-ау, мына стиль келеді-ау деген кезде біз осыған дейінгі жасаған киімдерімізді Әзиза деген қарындасымыз салып жүретін. Сосын кім? Қазір енді көп Гүлжан әпкеміз жасап жүрді. Иә, содан кейін осы жұмыс істейтін. Алдағы осы жылда 1 мамырда жеке концерт бергенбіз. Сол кезде сахнаға тойда да, съемкада ешқай жерде киінбеген концертке таза 5 костюм тігілді. 5 костюмымыз 36. Үштіктен болады ғой. Иә. Бір филармонияның костюмі былайша жалпы түсінесіздер ме? Арғынбаев деген негізі жалпы жаңағы сіз стилист бар ма, қалай ол деген сияқты біз айтып отырсыз, сұрақ қойып отырсыз ғой. Стилистер біз өзіміз примерно шамамен осылай болса деп ұсынамыз. Ол кісілер біздің ойымызды, мысалы біздің жаңағы Азиза деп отырды ғой, сол қызға көбіне тіктіртеміз деген сияқты өзіміздің бұл сұрақты қою мақсатым жастар сіздерге еліктеп жатыр ғой. Енді сіздердің киімдеріңізде қайталауы мүмкін. Алдағы уақытта егерде Алатау серілерінің өзіндік киім бренді болатын болса, осындай қазақилықпен, онда біршама сұранысқа ие болады. Мынандай ғой, біз Мейрамбек мамандарға жүгіну керек қой. Жасұлан, баяғыда мұзарт шыққан кезде әрбір ауылда бір мұзарт болды дейді. Қазір бір Алатау серілері шыққанда әрбір облыста, әрбір қалада бір Алатау серілері бар дейді. Ол өте жақсы ғой. Ой, қуану керек дейді. Сонда шынымен де мен таңда мақсатымыз сол еді ғой негізі. Мейрамбек ағамыз кәдімгідей өстіп мұзарттың қасына қарай жақын тартып, мұзарт болған онан кейін Алатау серілері болса, шынымен біз де болсын, біраз болсын еңбек жасаған шығармыз деп қуанамыз шынымен. Өйткені адам көргіш берек деп отырмыз ғой. Жалпы бұл мен топпен жүргенде киім болмысымыз осы. Ал мен негізі басқа әлемдік брендтерде емес, менің басыма киетінім бөрік. Байқадым, өте керемет. Саға қолыңыздағы елтаңбаны көріп тұрмын. Ол сағат па сізде? Бұл Қазақстанда 2 адамда бар. Мен бұлай ашылатын нәрсе ме деп жүрсем, 2 адам сізде, содан кейін кімде бар?
менде емес, бірінші ол кісіде бар, одан кейін менде бар. Кімде бар? Мейрамбек ағада. Негізі сол кісінің арнайы жасатқан. Өте керемет. Заказ Жақын бойынша. кадрмен де көрсетсек болады екен. Сөйтіп Жалпы ол Кәдімгі кісі рұқсат сұрап жауап өзі. бола ма деп. Мынау сағатта отандық. Елтаңбамен. қалай керемет қараңыздаршы, отандық дүниенің өзін осылай әдемі қылып та сырттан алмай-ақ, иә? Өте жақсы. Нұрлан ағам айтатын жүзік осы. Саусағын шешсең, саусағың су дұрыстап болатын шығар. Енді сіздерге осы жерде мынандай тағы бір сұрақ қояйыншы. Қазір Алатау серілері бренд. Енді соны біз трендқа қалай айналдыра аламыз? Басқа адамдарды, жастарды алып кете алу үшін не істеуге болады? Соны жасау керек. Неге жасамасқа? Неге жасамасқа? Иә. Жоқ, мен 2008 алғашқы осы семейден кеткен кезде, Алматыда жүрген кезде, қазақша киініп жүрген кезде жаңағы бренд трендте шығып отыр ғой. Мамбетсің, немене киініп аласың дейтін. Сөйтіп Сол жүреді. кездегі барымды киемін, бөрікпен. Өзіміз сөйтіп жүрген кезде қысылып жүретінбіз, иә? Қысылып, Үйренбедім. ұялып. Маған сондай сөздер естідім. Мамбетсің ба, ауыл басқа немене киініп аласың? Қазір қыз балаға тақияда болсын, әшекейменен небір қазақи дүниелердің бәрін ешкім ұялмай бренд деп те, тренд деп те киеді. Қазір келе жатыр осы дүниенің бәрі. негізі Бастап Енді- бердік қой. Жаңағы Алатау серілері қалай бренд болады деген нәрседе енді ол анау дөп басып айту ол қиын шығар, өйткені оның бәрі кезінде Сүйінбай атамыздан сұраған кезде менің бағым халқымның езуінде деген екен. Сол сияқты бұны біреуге бір міндеттейтін жұмыс емес, бір аптадан кейін осының нәтижесін күтемін дейтін. Бұл халықтың өз ықылас ыждахаттылығында, өзінің риясыз көңілі осы ұлттық болмыстың айшықталатын дүниесін өзі көкке көтеріп алып кетеді. Ол бірақ енді қай күн екені белгісіз. Бірақ дей тұрғанмен осы күнге дейін мысалы үшін қаншама эстрадада жүрген кезде де осы бір арада бір шөлір көген бағанағы әңгімемізге тұздық болсын, және Алатау серілерінде рух бар, және болмыс ерекшелігін не деп жатқан кезде халық осы бір үнді, осы бір болмысты аңсады. Осыған майдай жақты да сол. уақытында Біз де сездік. Бауырына шыға басып келдіңіздер. маңдайынан иіскеген сияқты ғой. Баласы алыстан келгенде құлынымау деген сияқты. Сөйтіп біз де халықтың ықыласына еңбек кәдімгідей. Біздің қазақ жалпы өте момын халық қой. Не нәрсеге біз жарайды қоя тұршы солай қараймыз. Дамымай жатқан кезде де ертең келер. Сіздер келген кезде біз келер, міне деп бір сондай. Мен сіздердің парақшаларыңыздағы, ютубтағы видеоларыңыздың астында қазақтардың пікірлерін қарасам, барлығы бар ғой, шын ниетпен біреу жылап отырып жазғандай. Қандай керемет, тамаша, міне қазақтар деген сияқты. Енді осы жерден сөзді бұрмалап, мынаған әкелейінші, сіздерді түркі президенті Ердоған мырза шақырды деген. Сондай естідім мен. Сол рас па? Қазір телефонда көрші звондап отыр. Енді жалпы мақтанып жек көретін едім деп әңгіме. Бүйтіп сағат неше болды, содан бастайықшы. Сол сағат дегеннен туып отырған дүние. Сағатты айтам деп сырымды айтып қойдым деген сияқты әңгіме болмасын. Жоқ, мынандай ғой. Жоқ, шыны керек. Біз жалпы түркі елдерінде біздің тыңдармандарымыз түркі ағайындарменен Әзербайжандар жалпы тұранды қолдайтын солар. Біз былтыр бардық, биыл бардық. Ана жерде өзімізде бар ғой, кәдімгідей. қабылдау бөлек. Димаш сезініп кеттік, Садридин сезініп кеттік. Енді Садридинде отқан жас бала болса да тыңдармандар көп, танымшылар көп жігіт қой енді. Жас қыздар кәдімгідей өліп өшіп тұрған. Шыны керек енді видеода да бар. Андай жасөспірім қыздар, анау патриоттық дүниеге шөліркеген соншалықты қолдарына автограф алып отыр. Қолдарына қойып отыр кәдімгідей. Садрадиннен ба? Жоқ, бізде. Бәсе Жоқ, Садрадин. сондай дүние деймін да, мысалы салыстырма тұрғыда айтып отырмын, қазір біреуге айтсаң, ол қалай деп түсінбеуі мүмкін соны. Енді олардың несі, жаңа президентке бардық дегеніміз, әлемдік этно ойындардың президенті Біләл Ердоған, президенттің баласы ғой, сол кісінің көзіне түсеміз. Ол кісі бізді 4 күндік іс-шарадан алып қала береді, 2 күн сайын. Самолетіміздің билетін ауыстырып жатыр. Сондықтан бізде де ел бар, жер бар, басқа да концерттеріміз. Бірнешеуін өзі не бергенбіз, отказ беріп кәдімгідей бас тартып, сосын кейін болмайтын болғаннан кейін бір 10 күн болған кезде айттық қой. Біз рұқсат болса қайтайық. Біздің де отбасымыз ошақ қасымыз бар деген сияқты. Бірақ ана кісілердің
ықыласы деген таңғы шықты риясыз шыны керек. қалай болды қонақжайлық? Ой, айта алмаймын. күшті бір қабат айтыңызшы, бізде елестетейікші. Мынандай ғой, түрік ағайындар жалпы олар эмоциясын жасыра алмайтындар. Барды бар, шыңғырса шыңғырады, айғайласа айғайлайды кәдімгідей ше, шыны керек. Біздің алдымыздан видеода да бар ғой, ғибрат сөйлеп тұрады ғой. Қазір жалпы түріктің биленіп жатыр, олар қарап отқан жоқ өздері. Сол ана бізде ғибратта сәуегейлік ме білмеймін, бір жыл бұрын да солай болған. Қазір біздің түріктің биленіп жатыр еді да. Қазір алатау серілі шығып, бүкіл халықты жинаймыз дейді. Шығамыз ана жерде бүкіл Әнді айтып тұр ғой. біз қазақша сөйлеп тұрсақ та олар түсініп тұр. Әнді ауыздарымен айтып тұр, мен былай жақындап қарасам. Домбыра деген әні оларда шамамен біздің елім менің сияқты, атам екен сияқты ғой. Бір әнұран іспеттес. Әйтпесе соның авторы мысалы Арсланбек Сұлтанбеков деген Ноғай өзіміздің қазақтан ғана шығып бөлініп шыққан. Бірақ сол Арсланбек ағамыз Астанада президенттік оркестрде жұмыс істеген, қазақтың нанын жеп, суын ішкен, ауасын жұтқан адам негізі. Қаншама әлі күнге дейін келіп тұрады. Мысалы үшін сол Арсланбек ағамыздың қасындағы мына Осман би деген кинодағы көп саундтректерді жазып отқан сол кісі, қасында қызылордалық Ержан деген жігіт, қобызшы жігіт. Оның бәрі біз ана айтады ғой, біреу-біріне осы ананың әнін орындапсың, мынаның әнін орындапсың дейді. Бірақ сайып келген кезде мысалы үшін кез келген отырыста отырған кезде мысалы үшін таңертең мен бір сұлу қыз айта келсең, бір қазақтың халық әні сияқты, бірақ поляктың әні ғой мысалы. Сондай сияқты да ол музыкада жалпы шектеу жоқ, шекара жоқ деген сияқты. Соны бір түсіндірсе. Бірақ әркімнің сипаты бар, болмысы бар, мінез құлқы бар, оны да айшықтау керек. Бірақ әркім өзіне қарай жегін жатқызса, жіптің ұшын шығарса, ол арға тарқату оңай ғой. Сол себептен оның бәрі енді кейіннен өзі ол кісі Біләл Ердоған Алматыға келген кезде жаңағыдай тағы да біздің өнерімізге тәнті болып, шыны өзінің тәбәрәгі дейді ғой қазақтың, анау бір хадия жасап кәдімгідей басымызға бір сағат беріп кәдімгідей. Құнын айтуға болады ма? Құн жоқ қой, сіз өзіңіз құнда емес несі, кімнен алғанда ғой ол. Әрине. Құнын айтып құнсызданып қаламыз ба деп қорқамыз. Халықты ұстап отырамыз ба деген ғой, басына жіберіп. Сағат бергенше негізі қызық бір оқиға болған. Біз негізі отбасымызбен бәріміз жиналып Алакөлге барып, сол жақта енді барып түскен бетіміз, сонан бізге звонок келеді, осындай Біләл Ердоған келді, келіңіздер деп. Біз бәріміз Алакөлге демалысқа кетіп қалғанбыз. Сонымен еріксіз Алакөлге бір аяғымызды малдық та қайттық. Жоқ, негізі бар ғой, шыны керек айта кетейінші. Сіңбіруге уақытымыз болмай жүрген кезде бір айтып бүйтіп жүріп бір 2 күнді тапқанбыз, 2-2,5 күніміз бар екен да. Соны тамыздың айында ғой, түске қарай барып, номерін алып, айтып бүйтіп концертімізді беріп, 2 күн демалып қайтамыз ғой деген кезде. Кешкісін концерт бергеннен барған күніміз мындай ғой. Міндетті түрде келулеріңіз керек. Келмесеңіздер болмайды, сіздер болмасаңыздар болмайды. Енді қызығын айтайын, жаңағы біз демалып отқан саяжайдың бастығы, біздің өнерімізге тәнті ағаларымыз бізге келеді деп, Алатау серілеріне болмаса серке емес, болмаса қой емес, жылқы сойып қойған ғана кісі. Таңертеңді кетіп бара жатсақ, жылқы ше дейді ғой. Жақшы дедіңіздер ме өздеріңіздің? Жоқ, біз айттық, болмаса ақшасын берсеңіз. Ана кісілер аспа төкпе көңілі ғой, біз қазақ айтамыз ғой, тамағың емес қабағыңа деп. Сол бір аспа төкпе кәдімгідей осы қазақтың серілері келіп отыр деп. Енді біз серілер деген кездегі сол бір серіміз демейік, енді серілердің жұртында қалған жұрнағымыз ғой. Шыны керек, барған жерін базар, келген жерін керуен ететін сол бір үрдістің ұшқыны байқалса, біз соған қуанамыз, шыны керек. Қазіргі жастардың демейін, жалпы қазақи болмыстағы жігіт, ер адам қандай болу керек деген дәл сол қасиетті мен көрем Алатау серілерінен. Қарапайымдылықпен бір өте биіктік бар сіздерде, шың бар. Енді Алла тіл көзден сақтасын, ол шыңды мен қазақ жігіттеріне тән деп білем. Ол қандай? Сіздерде андай басқа елдің еркектерінден бар ғой, бір көп сөйлеп аз дейтін, ондай емес, сіздер істейсіздер. Бірақ қанша ақтарып қарасам да, бір жалап бүйтіп бір нәрсені айтып сөйлеп түсіндіріп, айтады ғой, звездный болезнь болып жатқан ондайды көрмедім мен. Мен содан кейін айтып жаттым, қарапайымдылық пен биіктік бар. Сондықтан серілерсіздер,
Олай айтпаңыздар. Қызым Арық сөз. студияда тұрған шынымен Алатау серілері ме? Иә, шынымен Алатау серілері ме болып отыр ғой Алатау кәдімгі. серілері. Иә, жоқ біз мынандай нәрсе, мен осы кезде Азаттың көзі тұр ғой. Осыдан 2 жыл бұрын ғой деймін. Сағындырған Андреяға келдік. Астанаға бардық. Сосын Астананың жалпы бәрі Алматыдан барған әншілерді күтіп алу керек болып отыр. Менің қолымда 2 жүк сумка, өзімдікін білмеймін қайда екенін. Менің қолымда 2 жүк сумка. Сосын мен Азатқа тұрып айттым. Азат, ана жерде Мейрамбек ағаның домбырасы тұр. Ал дедім. Сосын Азатқа айттым. Бұл дедім, Мұзарт тобындағы Мейрамбек ағаның домбырасы емес, қазақтың Мейрамбегінің домбырасы. Менің қолымдағы 2 жүк, бір жағында Тоқтар Ағатайымдікі, бір жағында Мейрамбек көкемнің киімі. Біз сол сәтті андай бақытқа балап тұрып, сол кісілердің жүгін көтеріп жүрміз деп кәдімгі. Иә. Ой, ана сол айта сап, сол сезімде болдым ғой мен де ананы. Оған Қайта сезім тұрған асып, жоқ. Ол айту керек. көтеріп, Энергетика асып, қалай, иә? Бірден берілді ғой. Анау қарапайымдылық деп отыр ғой, жалпы кез келген біз шыңға шығамыз, әнменен шын сахнасына тұрсақ айтамыз. Естерінде ме ана телевизорда тұрған кезде көріп отыратын ек қой ана. Бүйтіп ше кәдімгідей. Ол бір көзге не емес, бояушылығымыз, өзіміз үшін өзімізге энергия алдықтан адам. Мен шындығын дегенді. керек, мен жаңа былай ойладым. Қазір сіздер келген кезде, мен сіздер рухтадым. Қазір келіп мысы басып, мына жерде мен бүйтін бірақ кіргенде қарапайымдылықтарыңызды көрдім де, сіздерге әрқайсыңызға Алла разы болсын келгендеріңізге қуаныш оты ғой. Сіздердің келісіп, осылай біздің азын-аулақ қана жастарымызға, халқымызға осындай жақын болуға келісіп жатқандарыңыздың өзі, ол біз үшін мақтаныш. Шынымен. Осы жерден бар ғой, мен сіздерге мынандай бір сұрақ қояйыншы. Алдағы таңда, алдағы уақытта дейінші, абай өлеңдерімен, абай қара сөздермен байланыстырып, осындай бір үлкен дүние жасау жоспарларыңызда бар ма? Ойда жүр негізі біз. Жаңағы бір әңгімеден секіріп отырмыз ғой. Жаңа Алатау серілерін шыны керек биік шыңға көтеріп жатсыздар. Ол өз-өзіміз көтеру емес, өзіміздің қаракөз қарындастарымыз, өздеріңіз қадірлеріңізді беріп жатсаңыздар, біздің парқымыз сол кезде білінеді. Негізі сахна киелі деп айтамыз. Сахнаның ешқандай киесі жоқ негізі. Ол әншейін өнерпаз болмаса бір тұрған қуыс дүние. Иә. Оның киесін кіргізетін, яғни өнерпаз. Оған жауапкершілікпенен, осындай сәнді киімменен, тыңғылықты дайындығымен келетін сол бір киелі нәрсені жасайтын өзіміз. Сол сияқты осы бір Алатау серілерінің болмысын, осы бір дүние тұлға деп қалыптастыратын негізі осындай болмысты айдарды тағатын, ол яғни кез келген нәрседе қадірін білген адамды ғана көре алады. Анау көп жерде айтады ғой, мысалы үшін әкесі бар, әке-шешесі бар адамды, әке-шешесі жоқ адам алтын тәжі барын көреді деп ше. Сол сияқты бұл жерде шыны керек бізді парқымызды ардақтап әспеттеп айдаспанға шығарғандай былай жасап жатса, ол әрине аллаулық. Біріншіден шыны керек біз қуанамыз бүйтіп бұндай дүниені жасағанымызда, осындай кейде жастарға үлгі бола білсек жасағанымызға шын айтам бар ғой, бек қуаныштымыз осындай дүниені, ұлттық өнерді насихаттап осындай болмыста жүргімізге. Мен ана әннің арасында айтып отырамын ғой, біздің махаббатымыз жылқы, әндеріміздің несі туған жер, рух, нағыз қазақтың ғой. Иә, енді жаңағы Абай. Бүгінгінің жастары қандай болу керек дегенде, бүгінгінің жастары шыны керек білімді болу керек. Білімді болу керек. Тіл білу керек. Әлихан аталарымыздың өзі 7 тіл білген мысалға. Шыны керек кезіндегі біз үшін барын салып кәдімгідей қанын қиған әрбір салаға Сәтбаев аталарымыз болсын, Мағжандар болсын, бір жақ бәрі кәдімгідей ұлт үшін деп кәдімгідей бастарын бәйгеге тікті. Бүгін мамыражай заманда өз қолымыз, өз аузымызға жетіп жатқан кезде қалаған дүниемізді шыңына шығарып істей алмасақ, ол атасының басына жүрме деген әңгіме де. Біреуден шыны керек көмек сұрап жатқан кезде, 2 қолың 2 аяғын саудырған кезде, шыны керек мен өзімді бізде Ғибрат деген жігіт бар, екеуміз тіл турадан шығып отыр ғой. Түркияға жиі барған түрік тілін үйреніп жатқан жайымыз бар да. Дұрыс. Содан кейін айтам да, ана кісімен сөйлесіп отқан, сабақ алып отқан кез, әр нәрсеге ешқандай шектеу жоқ. Әрине. Мен өзі спортқа да жақын болғаннан кейін жиі уақыт тауып барған кезде астаналық достарым бар. Сен не болды? Қартайғанда қылық шығарып деп кәдімгідей.
адам карьерасы 18-25 жаста болушы еді. Сен 40-қа келген кезде күрес боз кілемге шыққаның қалай жоқ, адам қартайғанша дамиды ғой. Не нәрсенің түбіне жету. Жаңағы біз енді жаңағы дүние ғой енді бұл жердегі біздің парқымызды көтеріп тұрған не айтайын ба құпиясын? Не? Сізден сұрайыншы. Қазағымыздың ұлттық өнері. Рас. Өнері, Әні, домбырасы, рухы. домбыра. Өйткені осы бір биіктен аласармайтын, осы биіктен аласармайтын біздің баға жетпес құндылығымыз соған шырақ жағып, жан бітіріп, басқа болмыспенен халыққа ұсынғанымыз майдай жағып атқаны сон өнеріміздің деңгейін түспеуі. Біз соның арқасында кәдімгідей дүрбінің екі жағы бар, екі түрлі көрсетеді деген сияқты. Кім қалай көргісі келсе солай көреді, шыны керек. Бір жағынан нәсібіміз, бір жағынан кәсібіміз деп білеміз, шыны керек. Әйтпесе әрқайсысы бір мектепті ұстап, кәдімгідей Мүйіз Қарағайдай, Еркін Шүкмановтың, Рамазан Стамғазиевтің мысалы, Рауан деген жігіт, Тілеубес Құрманғалиевтің, Ұлжанбай Осынованың жыршы, таңды таң ұрып жүретін Ғибрат деген жігіт, Қуаныш Нұржан Жанпейісовтің кәдімгідей сондай ұстаздардың, мен өзім ұстаз көрген деген сияқты. Ұстаз көрген деп айтады ғой, баяғыда айтатын ғой. Мәскеу көрген деген сияқты. Осы сөздің алдында жаңағы айтып отырсыз, қарапайымсыздар осындай деп. Біз негізі сол үрдіс негізі біз ұстаздардан көрген, ұстаз көрген деген әңгімеден шыққан. Адам білімді адамның. Ұстаз көрген адам ол сондай қарапайым, өйткені бәріміз ауылдан шыққанбыз, ауылда да қарапайымдылыққа үйретеді, жаңағындай бір ұстаздарымызды. Ауылдан шыққан адамның бәрі ондай емес, көріп жүрміз. Ұстазды көрсек жаңағы біздің кездегілер сондай дейді. Жайылып жастық, иіліп төсек боламыз, шыны керек. Өйткені бізге білім нәрін берген сол. Мысалы әлі күнге дейін Рамазан ағаны көріп қалса, машинадан түскен кезде жүгіріп барып амандасып, домбырасын алып, кім Рамазан, мен групп баласымды айтып отырсың ба? Киімін алып деген сияқты. Мен де халық әртісі групп баласым бар. Магистратурадан бірге оқып қалсам. Шынымен мақтаным. Ринат ағам айтады ғой, Жасұлан, сен групп баластарыңды айтшы дейді. Сәкен аға. Рамазан Стамғазиев, Бағым ханым, мен бірге оқығанбыз да магистратурада. Енді ерте қартайдым деген емес, ерте білім қуалап ана. Ортаңыздың сондай болуы, шарықтауы. Өзім мақтанам, шыны керек. Осы бір дәуірде туғанға шыны керек. Енді туған жерге табан тіреп кәдімгідей осыдан 3 жыл бұрын, ойдым 3 жыл бұрын концерт беріп келдік. Кәдімгідей. Шыны керек, Семей жұртшылығына келген кезде, өзі келген кезде сиырлер кәдімгідей еркелеп, өзіміздің болмысымызда қуаныштан жарылардай болып тұрмыз. Еркелеңіздер, сіздердің еркектеріңізді көтереміз. Жоқ, өнерге деген қошеметі біз жақта. Біз жасаламыз. Шынайы. Көк қалып кетеді ғой кәдімгі. Алматыда болған кездер, концерт болса, кейбір жиын тойларда болған кезде, Семейдің халқы отырған кезде, болды дейміз соны. Былай алып кетеді, шыны керек. Соған қуанамыз. Өйткені Семей жұртшылығы жыртындағанның бәріне жапырылып бара бермейтін адамдар ғой, өнері бар. Айтамын, сондай нәрсеге бізге қол соғып, өнерімізге тәнді болса, біз шыны керек қуанамыз. Өйткені біз өнерді анамыздай, сахнаны әкемізде көргеннен кейін маңдайдан аққан тер өкшеден тамшылап, осы бір дүниеге екі аяқтан тік тұрып, риясыз қызмет етуге қашанда дайынбыз. Соның бір себеп салдарынан негізі әншілер таңертең ояту өте қиын ғой. Соны айтамын. Өте қиын кәдімгідей. Бірақ бұл осы бір процесс, камера, микрофон жәнегі осы сізбен сұхбат, бұның бәрі шығармашылықтағы бір қайнау. Бұдан мен бір табыс табайын болмаса, маған бір не істейтін емес. Сізбен біздің, мысалы үшін, бір көрген таныс, екі көрген біліс деп кәдімгідей. Осы бір халыққа көпір боламыз ғой, көп көрім. Ертең бұл да бір архив болып сақталып қалар, сол себептен күліп жүріп, Күліковтың кофесінен ішіп отырыңыздар ағайындап қойып. Арасына жарнаманы тағып жібересің ғой кәдімгідей. Сұрағыңызға жауап берейін. Абай әндерінен деп сұрақ қойып қалдыңыз ғой. Жалпы бізде ойда бар, жаңағы бізде өзі сіздер дәріптеп жүрсіздер ғой, сол үшін сұрағым. Бірнеше әндер бар, өйткені мына Абайдың әніне кірісу бізге өте қиын болып тұр. Өйткені себеп? Енді Абай атамыздың әнін бәрі айтады ғой, негізі шын қарашы. Екінің бір айтады. Стиль басқа ғой сіздерде. Сонан бір жаңаша бір нәрсе жасағымыз келіп, соны іздеу үстіндеміз негізі. Бір ән бар тұрған. Соны Алла бұйырса жақын арада бір жасап. Я болмаса қара сөздер. Мағынасы керемет. Сіздер жасайсыздар. Қолдарыңыздан келеді. Мен сенемін. Рахмет. Өйткені Абай атамыздың жалпы әндерінің болмысы
дәстүрден бөлек классикаға жақында андай ол кісі дәстүр жаңа сал жылдықтан келген ғой негізі мысалға өнерге. одағай сөздер көп та. иә Музыкалық структурасын алып қарайтын болсақ, абай әндерімізде мысалы үшін әридай-ау, үйгөк деген әңгімелер жоқ қой мысалы. Иә. Шыныменен әуенге толық негізделген. Оның басқа сөзді алып ана өңге қоя алмайсыз. Қоя алмайсыз. Ешқашан өзінің сөзі болмаса ол Иә, қоя иә. алмайсыз. болмысын әлі ішімізде қайнап отыр мысалы. араларыңызда қазақи рэп оқитын жоқ. Бар. Бар келмей қалды. Мүмкін сондай мен. Міне отыр. Бірақ дегенмен Қалың елім қазағым. қолқа салды демеңіздер, бірақ дегенмен күтем. болды. Алла бұйырса. Халық күтеді. Алла қаласа. Сіздердің қолдарыңыздан келеді. Осы бір бағанда кірісейікші. Кірсіңіздерші. осы бір қолқа салып кәдімгідей қолтығымыздан демеп қол ұшын беріп кәдімгідей бізге үлкен үміт артып отырсың. Бірінші жазған күні сізге жібереміз. Жіберіңіздерші. Сүйіншілеп Міндетті түрде. бөркіміз аспанға қатып кәдімгідей. Шыны керек. Міндетті Күшті түрде. кофе. Жалпы өзі абайдан бастадық қой ең алғаш Иә, неміз батасын алған Туған жерге келген дәмі бөлек. серілер құрылғалы осы Жарнама алматыдан ой Сүті алматы семейдікі абайдан ғой. бастадық. Бәсе шөп. Кофе Куликовтікі болған мен сүті Сүт семейдікі иә, ғой. өйткені Иә, мына иә. сүтті сиыр жейді, шөп біздің туған жердікі. Иә, Сол иә. шөп Бәсе, арқылы бәсе. иә, сүтке келеді. Мен мына кофе бар ғой деп нұрлан ағамыз жіберемін ғой әңгімені. Жалпы бар ғой. Сен тіліңде жұтып қоясың деп. Осылай жарнамалану керек, Иә, иә? Ол өте дұрыс нәрсе ғой. Жалпы жаңа мен сіз айтып жатсыздар ғой, сұрақтан сұраққа Су деген. семейдік. Кішкене кешігіп бастағанымыз бар, одан кейін сіздерді ұзақ мына жерде қысып ұстағым да келмейді, ары қарай жоспарларыңыз бар деген сияқты жол жүретіндеріңіз бар. Сол үшін де көп ұстап отыра бергім келмейді, әйтпесе әңгіме өте керемет. Иә. Қазақ елін шет елдерге, тмд елдеріне барлығына дамытып жатқан әрбір қазаққа басымды июге дайынмын. Сондықтан сіздерге Алла разы болсын. Сіздердің бұл тек бастамаларыңыз ғана. Тек бастама ғана. Әлі бүкіл елді ауыздарыңызға қарататындарыңызға мен сенем. Енді халық үшін айтпай ақ қояйын. Бірақ дегенмен де мен осы жерге журналист қылып қойғандықтан халықтың да маған сенері бар. Мен сіздерге сенем. Алла қаласа басқа Америка құрама штаттарын ауыздарыңызға қаратып шынымен қазақи рухты көрсете аласыздар деген ойдамын. Жыл сайын шақырады біз ана Жыл сайын виза деген нәрсе бар шақырады, екен ғой. Ортамызда қуанышқа ғана бергенде 10 жылға. Бесеуімізге бермейді. Осымен 3-ші жыл қатарынан шақыртып алып жатырмыз. Америка шақырады, иә. Енді қарындасым ағаға тілек деген, ағаларға деген тілек деген кәдімгі жүрек жарды дүниеңді көріп жатырмыз. Біз енді туған жерге келген кезде бір адам таққа қонса, оны да атқа қонады дейді. Ел үшін, жер үшін осы қызмет етіп жатқан қазір енді өзім семейде жүрген, семейдің болмысын, мінез құлқын, жалпы хал ахуалын білеміз ғой. Жай өзесін шұңқырға түсіп кететін уақыттарда өмір сүрдік қой біз семейде. Қазір ондай емес. Иә, жол тегістеліп кәдімгідей ел басына елім дейтін азаматтар келіп жатқаннан кейін, ағаларымыз келіп жатқаннан кейін, шынайы осы жердің ауасын жұтып суын ішіп, осы жердің жыртығын жамаймын деп келіп жатқан ел ағалар келіп жатқаннан кейін, шыны керек қуанамыз. Біз неге сұхбатқа барған кезде кәдімгідей ше Үйреніп аламыз. студияда кәдімгідей Студияда көрдім. Сыймаймыз, көп студияға сыймаймыз ғой негізі біз. Сыймай ол жақсы ғой, сыймай қалған деген жақсы ғой. иә Сыймай қалып берген. сыймай қалсақ екен, сый салмай жүрміз. Салмағандан қарағанда шыны керек Сыймай жақсы. түнгі студияға да біз армандап бардық кәдімгідей. Қаншама уақыт болды. Сөйтіп барған бетте Нұрлан ағаны ұстап көрген ғой бүйтіп. Иә. Не істеп жатсың дейді. Тірідей ұстап көріп отырмын деген ой, ана кісі күледі кәдімгі, өзі әзілдің адамы ғой. Иә, Соны иә. біз ана ғибрат қалжыңдап отырмыз. Түнгі студияға келу үшін дейді да. Шиелден Сіздің туған жеріңізден қыз алдым ғой дейді ғой. Кәдімгідей әйелім қыз. Иә, оны көрдім мен. Сондай тонкий әзілдер, сондай. бізде негізі әзілге жақын балалардың бәрі. Көрініп тұр. Бізде ойлайды да, Алатау шерлері, дәстүрлі әншілер деген қарапайым бүйткен сұхбат жүреді деп ойлайды негізі көбісі. Жоқ. Бірақ ондай емес бізде. Сезіліп тұр оның барлығы. Әзілді әзілменен жаңағы қалжыңмен әкететін балалар. Қарапайым ауыл. Бізде де андай әннің де форматын соған кетіп тастады. Тек бұлар патриоттық ән айтады деген сияқты. Этно, дәстүрлі Иә. болды деп осымен ба? Біз 2 жыл бойы бір шетелдің әнін орындадық. Сосын шапанмен шығып кеткенбіз ғой, сол шетелдің әнін ше жасап. Былтырғы жаңа жыл түсірілімде алтау смокингпен шыққан кезде түсірілім алаңы
құлады ғой кәдімгідей Алатау серілері осылай кейде ала ма дейді жаңажылдық бағдарламалар. етікті шешіп кәдімгідей бірақ мен ойлаймын сіздерге смокинг керек жоқ сіздер осымен қазақтың смокингі ғой міне жалпы иә жаңажылдық бағдарламалар енді сол үшін жасалған дүние ғой. Жаңа Әйтпесе жылдың 2 өзіне жыл осылай сапармен кіріңіздер. сөйттік қой 2 жылдан біз шешпей қойдық. жаңа жылдың өзіне осылай кіріңіздер Рэп бұл сіздердің сөйттік қой. болмыстарыңыз ғой өздеріңіздің стильдеріңіз қазіргі айтқан кезде жеке имидждарыңыз ой қызық небір қызықтар болды. басқа тілдегі ән репертуарларыңызда бар ма бар қандай one two солай жоқ қазақша аударылған ба? ана сөзін қарасаң Алатаудың серілері осы жиын Жиын тойға келіп еді. иә Домбырасы серік еді. Махамбеттің жыры Ұлы Абайдың үні деп келеді да ана сөздің өзін бізге мынандай болды негізгі әңгіменің алқисасы бар ғой Нағыз жастарға арналған ән анау. сол әнді жалпы қазақшалап айту керек болды да сосын бәлкім басқа біреуге айтса әй жоқ деп түрін түшір айтып кәдімгідей кірпіші жетіліп қалар ма еді жоқ біз айттық мүмкіндік әуенін беріп тұр иә біз өзіміздің қолымызға саламыз ба өзіміздің шеберлігімізге саламыз ба сөзін қазақиландырайық деп кәдімгідей ортасына сүгірдің күйін қосып кәдімгідей Махамбеттің жырын қосып кәдімгідей сөйтіп жаңағы әнді жасап апарып берген кезде олар таң қалды шын өте керемет Кәне жастар биіменен қолдашы. негізі әр нәрсенің тігісін жатқызса болады да әр нәрсенің тігісін жатқызса болады сондай нәрселерді шығармашылықта ешқандай сіздерде фонограмма жоқ шығар болады сұрайтын жерлер ол енді өйткені неге ол ешқандай жасыра алмайсың біз ондай жерлерде дабыл айтамыз үстінен қосылып кейбір кезде жетпейді аппараттар бірнеше рет өшіп қалған кездерде біз енді алдаға қарай бізге аппараттың өшіп қалуы бөгет емес деген сияқты сән ғой Шымкентте отқан кезде өшіп қалды 700 адам жұтып қояды ғой сол кезде айтқан кезде халық көтеріп алып кетті өзі ренжімесеңіздер акапелламен бір қайырма сұраса бола ма ненің қайырмасы деп акапелланы тастап кеттік қой жаңа неге жақа деп ше Жаңағы әнді Бүйтіп айтпақшы сол сөз әдемі негізі нағыз жастарға иә одан кейін жаңағы сіз кәне жастар бізді қолдашы 4 жол. Ұлы Абайдың біздер жалғасы қалай еді сосын Махамбеттің сол ұмытып қалыппын сөздерін сол қандай сол ән тыңдаңыздар бір кез келген бір бүгін республика күні ғой өзіміз ояу болғанмен дауысымыз ұйықтап отыр ғой қалай не ән айтып жіберейік не ән білмеймін енді мына жерде квадратура кішкентай қатты емес орта дауыспен айтсаңыздар да біршама жерге жетіп қаламыз абайдан айтамыз да жоқ егер де сіздер дәстүрлі әнші болмасаңыздар иә жалпы әнші болмасаңыздар мамандықтарыңыз қандай болатын еді білмейді екенмін финанс финанс оқыды ғой жоқ мен ана финанс бардық қой соны қысқа дейсің ғой банкте жұмыс істегенге келеді жоқ мен банкте істесем шымсып кетерім еді ана сыртынан көремін ғой отырғандарын көремін ғой онда енді әркімге әр нәрсе жақын ғой біз енді әрі бері жүріп анандай не жүріп үйреніп қалғанбыз сыртынан көрген кезде қуанамын ғой бүйтіп отырсам жынданып кететін шығармын бір орында отырсам да жалпы бірақ енді бала күннен өзі мен даже оны ойламаппын да бар ғой кім боламын екен әнші болмасам деген бала кезден енді сол өнерге келгеннен кейін жалпы жоқ дегенде бір тамада болып бірдеңе істеп жүруші мен спортсмен біздің отбасымыздың бәрі иә айтпақшы айтшы соны Сақаевтар әулеті жалпы жасұлан қазақтан шыққан тұңғыш шебері шаңғышы шаңғыдан спорт шебері ең бірінші енді орыстар арасынан иә мастер спорттан қорғаған ғой орыстар қазақтан ең ағаңыз бауырыңыз кім әкемнің інісі ғой өзінің әкемнің иә Болат Сақаев деген атам ғой енді әкемнің ағасы шаңғыдан ең бірінші мастер спортта қорғаған кісі ғой енді бұрындар енді совет үкіметі кезінде орыстар қорғайтын болған шаңғыдан енді қазақтан ең бірінші сол кісі қорғаған ғой мастер спортта одан кейін тағы бір атам Сайлау Сақаев деген қазақша күрестен әлемнің 8 дүркін чемпионы деген атағы бар енді сондай қажымұқанның ең бірінші әулетімен 8 дүркіннің С деген әріпі де жақпай қалған ғой сөйтіп өнерге кетіп қалған ғой бәрі спортсмендер енді ұлдараған әңгімесі бар осы өнер жолын балаларыңыз қуама дегенде үлкен ұлым
ыңылдап ән айтады, бірақ өзіме ұнайтын бір нотасы жоқ дейді да. Сол сияқты енді анау Гетенің сөзі несі бар ғой, мен етікші болсам да жаман етікші болмайтын едім деген сияқты. Мен жалпы актерскийді бітіріп жалпы өнер болмаса, мен осы семейде Мұқан Төлебаев колледжінде актер мамандығын бітіріп кәдімгідей дәстүрге түстім. Сіздің болмысыңыз келіп тұр. Бәрі сөйтіп айтады деп. Өзі жоқ. Қалжың ғой әрине. Киноға түсуге болса Әзір уақыт жоқ. ұсыныс болып қалса. Ұсыныс болды. Тарихи киноға. Ұсыныс болды менде. Қуана Ұсыныс болды, бірақ барсын. мен осы топқа деген болмысымды шашымды алмадым. Шашты алу керек Шашты болды алу ма? керек болды. Өйткені оның да өзінің бір несі бар, баз кешіп кәдімгідей айлап, апталап, тау таста жүресің. Ол жерде өзінің абыройың болмаса, төленетін қаламақының өзі де мардымсыз, сол себептен Арамызда киноға уақыт түскендер бар жоғалту. Ар жақта маған қарап отырған мысал үшін 5 адам бар. Имиджіңіз ғой, дұрыс қой. Иә. Иә. Сондықтан Алатау серілерін киноға шақыратын болсаңыздар, болмысына тиіспеңіздер. Барымен. Иә, және неміздің әңгімеміздің сабақта отырғанымыз мамандық, мен спортшы болатын бетін деп ойлаймын. Спортсмен. Ал қандай? Шахматтан ба? Жоқ, мен қазақ күресінен негізі спортшылармын. 2023-те шеберлер арасындағы Қазақстан чемпионатында 70 килограммда чемпион болған адам. Көрініп тұр. Дзюдоменен және де фитнеспен айналысамын. Әлі күнге дейін барған жерімде, барған елімде, қала болсын, Қазақстан іші болсын, Қазақстан сырты болсын, бірінші кезекте Таиландқа барған кезде, демалуға барғанбыз қыста. Сол кезде балалар демалып жатқан кезде мен таң атпай тұрып тренировка жасап жатқанмын. Демалуға келдің ғой, енді демалсашы дейді да, мен залдан демаламын шыны керек. Өзім содан рахаттанып энергия бөлінген кезде, иә. Өйткені спорт жалпы адамға өте пайдалы нәрсе ғой. Кез келген адам өзінің бойындағы бір кемшілігін жеңу керек болса, стресстен шығу керек болса, бәрібір сол спортқа жүгінеді ғой. Бірақ өмірің бір қалыпты қан айналың бәрі жалпы спорт деген адамның өмір сүруінің кілті ғой негізі, былайша айтқан кезде. Ал оқу, білім, жол жөнекей өзінің тағылымына, өзінің тұлғалық ішкі сыртқы бүтін болмысыңа байланысты дүние бітетін нәрсе, керегін аласың. Ал денің сау болып тұрған кезде сол дүниені жасай алмасаң, кейін қартайғанда сарқырап кәдімгідей сай сүйегің әрбір уақыт өзінікін алады дей тұрғанменен негізгі спорт шыныменен мен жалпы спортта жүргендердің бәріне қызығамын. Кейбіреулер айтады, ой, спорттағылар бүйте алмайды, спорттағылар сөйте алмайды. Спорт деген жалпы адамды біріншіден тәртіпке тәрбиелейді. Иә, дисциплина. Ұстаздық құрметтеуге тәрбиелейді. Жалпы анау санасыз жасалған дүниенің оның бәрін күресіп жүргеніміз біліммен, тәжірибемен келетін нәрсе. Ол күресте де болсын, мына дүниені жасай салайын деп емес, оның бәрі қаншама оймен, біліммен келетін нәрсе. Сол себептен көбісінде бар спортсмендер андай, спортсмендер мындай, ондай емес. Әйтпесе Мұхаммед Алидің сөздері, Брюс Лидің сөздері әлі күнге дейін былайша айтқанда цитата болып жүре ма мысалға? Анау Брюс Лидің айтқан сөз бар ғой. Мен бір приемды 1000 прием адам білетін адам емес, бір приемды 1000 рет, бір әдісті 1000 рет қайталайтын адамнан қорқамын дейді да. Өлім істемейді ол. Майк Тайсон айтқан екен, UFC-де кімде кім көрмесе деп. Мынау енді таныстыра кетейік. Шіңкілдек деген аспап. Шіңкілдек па? Мен домбыра деп отырмын. Жоқ, шіңкілдек. Мынау енді пикколо домбыра. Қала домбыра, Абай домбыраға да келе береді. Қазақи аспап па? Жоқ, мынау біз көршілес. Әрине қазақи аспап. Иә, негізі бұл қырғыз бірдеңе деп айтып қала ма деп жатыр. Домбыраға ұқсайтын кім жасап алды? Мұхаммед деп әкетсе. Иә. Шіңкілдек деп аталады кішкентай. Кейіннен өзі. Тұран деген ағаларымыз қосты, Тұран. Иә, мынау ерке біз екі сиырттемейді демекші, өзінің топта үлкен жетекшісі болғаннан кейін жолға да ыңғайлы болсын деп ше. Осы аспапты өзіме емденіп алғам кәдімгідей. Әйтпесе жаслан бар ғой, кәдімгідей үлкен. Біз негізі микрофонның стойкалары бар ғой, өзіміз алып жүреміз. Өзіміз қалаға, шетелге, ол кез келген жерде топ бере алмаса, ол өзіміз қиналып қаламыз мысалы. Соны жаслан көтеріп жүреді ғой, оның қаншама алғашқы сырты мылтық бар ғой, көздеп атылатын снайперлердің мылтығының чехолы, қабы ғой. Оны кәдімгідей аэропортта қаншама дүниелер бар оның.
Қауаның жоғын ой қарашы. Контрабанда әңгіме кетеді. көп әңгіме көп келесі келгенде 6 келеміз болды сөйту керек деп қой ұрыс қояды дейді. Мынау балаларға арналған негізі шіңкілдек деген аспап болған. ең алғаш. Кейін ансамбльдерді дауысы бір жарқын емен шыққаннан кейін осы бір кез келген шығарманы бастау үшін осылай бастапқыда қосып отырған. Енді Азат өзің ойнайсың ба? Кім ойнайды? Домбыраны бір айырып жүрейік. қайсысын домбыраны Домбыраны. Әдемі үндеріңізді қосып бір шумақ. Ана танысты көрейік. Сәл сөз ба? Қара қыс ауылыма келгенде, күлпілдеген қара жерге түскенде, домбырамды алармын, жүрек сазын шалармын, қайғырғанда еш айтпам. Домбырамды алармын, жүрек сазын шалармын, қайғырғанда еш айтпам. Оу домбыра, оу домбыра, оу домбыра, оу домбыра. Деп деген екен бір қайры. Керемет, өте күшті. Сіздер ән айтқан кезде арқаларыңыз қалай өзі былай басқалам қалай болып кетесіздер? келесі жолы естіп Қалай аластап жіберсек. қалай солай болып кетесіздер десе. қазақтың әні шығар Бөлек қой. Өлең айтқан кезде Бөлексің. Осындай бар енді де. шабыт па ол қайдан келеді? Сен сөйтіп Осылай айтқан сайын арқам осылай кетіп жатыр. отырасыздар да өлең айтқанда қайдан бұл қалай алуға болады маған да керек еді сондай нәрсе. Абайдың ауылына Біржан Салатамыз келеді ғой. Сол кезде қаншама күн 30 күн ойын 40 күн тойын жасаған кезде сол әңгімені айтшы Біржан ән салған кезде сол бір болмысын көріп абай тамсанады ғой. Эх шіркін, келер ғасырға келер ұрпаққа өзіңдей бұлбұл, өзіңдей дүлдүл әнші келер ме екен деп. Сол кезде Біржан атамыз айтты ғой. Мендей бұлбұл, мендей дүлдүл әнші келер ау, бірақ сендей тыңдарман болар ма екен деп айтқан. Сол кезде әніңді естісі бар, есері бар дейді. Осы бір дүниеде кез келген нәрседе ортада бұл уақыт, бұл атқан таң батқан күн Абайдың заманында да, Абылайдың заманында да болған нәрсе. Бірақ әр адам уақытыменен сол жаңағы тыңдарман болса, шыны керек. Еститін құлағы бар, сіңіретін санасы бар, ұғатын жүрегі бар жандар болатын болса, бұл әндер ешқашан өлмейді. Сол себептен бар болайық, бай қуатты болайық. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Қонақта болғаныңызға рахмет сізге деп. Алла разы болсын. Керемет. Мына жақта маған 10 минут, 5 минут деп жатыр міне. Иә, асықтырып жатыр. Ана қаншама сұрақтарым қойылмай қалды. Сіздер келген сайын сіздермен осылай әңгімелесейікші. Семейге сіздер келген сайын осылай әңгімелесіп отырайықшы, иә. Алла разы болсын. Иә, негізі бар ғой. Біраз ел білмейтін әңгіменің бәріне бір-ақ нәрсе куәгер білесің бе? Не? Не нәрсе? Қара шай ғой. Шынымен бір шай ішіп әңгімелеспедік пе деген сияқты. Егер де шайға тіл бітетін болса ше, біраз ақиқат ақтарылайын деп тұр. Иә. ол кезде бастаймыз дейсің ғой Жақсы, сізге де жақсылық тілейміз, аман болыңыздар. Біз енді көркейе берсін туған жерге келгенімізге өте қуаныштымыз. Жаңа айтып жатыр ғой енді. Біз енді осы Қазақстанның бүкіл қалаларында болдық енді, бірақ құрметтеп жатқандарыңызға рахмет. көңіліміз түсіп қайтатын біздің семей қашан дамиды екен деп. Абайдың 180 жылдығына келген кезде семейде шүкір Аллаға шүкір. Алла қаласа қолға алып жатырмыз. дұрыс дами беріңіздер Мен Абайдың 150 жылдығында 8 жаста болған екен да. 30 жылдан кейін кәдімгідей жүрім ғой. Тоқтар ағалар әңгімелесіп отырмыз сол кезде. Ол кісілер айтады, 150 жылдығында Қарауыл төбенің басында Айнұр Тұрсынбаева бар, бүкіл ол кезде Инстаграм ештеңе жоқ дейді да. Досымжан ағалар Тараздан келген дейді да. Бүкіліміз сол кезде
бір бірімізден ән алмасып танысып білісіп қарауылтуды таң атырғанбыз дейді да. А мен сол кезде айтамын 8 жастамын, бірақ сол кезде бір жерде жүріп біз енді мен баламын ғой деймін да. 30 жылдан кейін тоқтар ағалармен бір сахнада, мақпал апалармен бір сахнада алатау серілер болып өнер көрсетіп отырмыз. Тарих деймін да кәдімгі 30 жылдан кейін. Енді шыны керек абайдың 150 жылдығындай жалпы СНГ-да ондай той өтпеген шығар шыны керек. Бірақ енді 180 жылдығы оған бармаса да пара-пар болып кәдімгідей анау шынымен бір ғой Нұржан Төлендиев ағам айтқандай ше 60 мың қари деп 40 мың адам дегеннен қазақ үйлердің қатарын көресің ғой, тура сол болмысты көресің ғой, бәсе пустой үйлер көп болды дегенше шыны керек анау болмыс анау шыны керек ана қазақ үйдің лег-легіменен көшелерін көрген кезде ол жалпы зәулім сарайлар бір басқа ғой, өзінің ұлттық осындай дүниең көшесімен лег-легімен тұрған кезде тарихи сәт болды. Жалпы қазір бізде мынандай нәрселер көп болып отыр ғой, ат жарыс, балуан, той көтеру болсын, айтысты болсын, бұндай дүниені біз айтады ғой, қазақтың той бітпесін дегенде тек ресторандағы тойды емес, осындай тойларды жиі қолға алып тұруымыз керек. Өйткені ол жердегі келетін жастар ұлттық болмыс, ұлттық коды, яғни аламан бәйгедегі эмоцияны айта алмаймын. Бозгүлендер, балуандар бозгүлемді ойқастаған кезде ол жердегі жанкүйерлік шыны керек. Әрбір жерден жаңағы қымызың бар, шұбатың бар, бәрін бірлескен кезде бұл жердегі ұлттық құндылықтың бір арнаға тоғысқандығы бұл жерде. Сол кезде өзіңді қазақ екенін сезінесің. Шыны керек. Қазақтың тойының басты мақсаты көрісу. Ал қазақтар қашанда білген жұмыспен, еңбекпен, байлық та байлық. Оның барлығы жай материалдық құндылық. Ал өмірге бір рет келгеннен кейін көрісіп, білісу. Сондықтан қазақтың мен бұның даналығы деп білем, тойды шашу деп емес, тойды көрісу деп білгеніміз дұрыс деп ойлаймын. Тойға шашылу емес, тойға шашу алып келу керек деп. Құрметті Семей жұртшылығы, Абай облысы әр қазағымыздың жігіттері, ағаларымыз, аға буындарымыз, әке буындарымыз, дәл осы ағаларымыз сияқты Алатау серілеріндей болатын болса, Қазақстанның болашағын білесіздер ме, қандай болатындығын? Садағасы, рахмет. Өте, сіздер үлгісіздер, біз сіздермен мақтан тұтамыз. Сіздер үшін осылай жұдырықтамыз. Алға жүре беріңіздер. Рухтарыңыз түспесін, керісінше көтеріле берсін. Сіздер сахнаға шыққанда шындық керек тұлпарды, қыранды көреміз. Мақтанамыз. Алла разы болсын. Үйлеріңізде береке болсын. Жұмыстарыңыз жүре берсін. Өзің айтқан жаңағы қыранымыз құлдиламасын, тұлпарымыз сүрінбесін дейміз. Амин. Айтқаныңыз келсін. Көп рахмет. Бір қабат әңгіме шерте алдық деген ойдам. Ашыла алмай қалдық. Аз уақыт қалды дейсің.